Қарасы көбейген төрт аяқты мақұлықтар ауладағы ойын балаларының мазасын қашыруда. Ал тұрғындардың бауыр еті балаларының қауіпсіздігі үшін қорқады. Тіпті қаңғыбас иттер қоқыс маңында тойынып, қаладағы көлік тұрағының біріне күшіктеп кеткен. Аталмыш автотұрақ иесінің айтуынша, иттер күшіктерін қызғанып, көлік иелеріне шабуыл жасайтын көрінеді. Мына үлкен үйлердің айналасы тола қаңғыған иттер. Мына кішкентай балаларға зиян тиіп кетеме деп қорқақтаймын. Мына тұрақта менің істегелі 10-15 жыл болды. Мінекей іші тола мына күшіктері иттер. Осы мына иттерге бір не шара қолданса екен деймін. Менің сол айтарым. Енді мына жақын арада школ басталады. Оқушылар ары-бері жүреді. Ит деген көп. Сол балаларға зиян тимей, соны бір мәселені шешу керек. Бұл Тараздағы телеорталық ауданындағы көрікті көшелердің бірі. Алайда ажарын құртып тұрғаны аяқ астындағы мына мал сүйектері. Иесіз иттер мүжіп қалдырып кеткен. Бұл жағдайға байланысты әкімдіктің әрекеті қандай? Сұрап көрдік. Атқамінерлер айтуынша, иттерді өлтіруге бюджеттен былтыр 11 миллион 900 мың теңге бөліпті. Ал биыл 12 миллион 500 мың қаржы бөлініп, қазіргі таңда 7900 ит жойылған. Облысымызда химиялық иммобилизация әдісімен аулайтын әрқайсысы 2 адамнан тұратын 3 топ жасақталған. Алайда еңбек күші жеткіліксіздігі салдарынан оң нәтижеге жету қиямет қайымға айналып отыр. Тараз қаласында қаңғыбас иттер мен мысықтарды ұстап жоюмен Тараз қаласы әкімдігінің ветеринариялық қызметі коммуналдық мемлекеттік кәсіпорны айналысуда. Ит аулағыш бригадалар азан сағат 5-тен бастап жұмыс істейді. Мамандардың сөзіне сенсек, төбеттердің көбеюіне тұрғындардың да кінәсі бар екен. Өйткені үйдегі асыранды иттердің күшіктерін көбейтіп, кез келген жерге тастап кетеді дейді. Сондай-ақ 3 жыл бұрын облысымызда қабылданған ит пен мысықтарды ұстауға байланысты ереже дұрыс сақталмайды деп қынжылуда. Ал статистика сандарына сүйенсек, үстіміздегі жылы 2100 адам зардап көрген. Және соңғы жарты жылда 1300 адамды ит істеу дерегі тіркелген. Ал біз өз кезегімізде жасап жатқан жұмысты түсірілім тобымызбен барып, өз көзімізбен көруді жөн көрдік. Жауапты мамандар тектұрмаста орналасқан Беккере шұңқырына алып келіп жасап жатқан жұмыстардың нәтижесін көрсетіп ақталуда. Олардың сөзіне сенсек, жұмыс күші тапшы көрінеді. Жұмыс дәл осы қарқында жүре беретін болса, қаңғыбас иттердің қарасы азаймайтыны анық. Ал ұзын арқан кең тұсауға салып жүрген кезде тұрғындардың үрейленіп отырған оқу маусымы да жақындап қалды. Дина Али, Дәулет Байсенбі, 7-7 Ньюс.